Алдағы бір жарым айда аймақта егін маусымы басталады. Дәл қазір Шардараға жиналған судың мөлшері 4,56 миллиард текше метр. Көксарай су реттегішіне әлі тіршілік нәрі түскен жоқ. Ал аймақта су тапшылығының алдын алу үшін қандай қам-қарекет жасалады? Облыс әкімі Гүлшара Абдықалықова қазсушар мекемесі Қызылорда филиалының директоры Ролан Ахметовпен аталған мәселелерді пысықтады. Былтыр осы кезеңде Шардарадан Сырдария өзенінің төменгі ағысына секундына 200 текше метр су жіберілсе, қазір 100 текше метр су тасталуда. Биыл облысқа жоғарыдан келетін аяқ су жылдағыдан әлдеқайда аз, дейді мамандар. Осы мәселенің алдын алу үшін өңірде бірқатар шаруалар атқарылмақ. Үкіметтік резерв есебінен облыста 17 каналды механикалық тазарту жұмыстары жоспарлануда, сондай-ақ 137 дана насос алуға сұраныс жасалып, 22 ұңғыма тазаланды. Оның ішінде 67 дана насос қондырғысы қазсушар мекемесінің Қызылорда филиалы арқылы іске қосылады. Атап айтсақ, Жаңақорған ауданында 7, Шиелі ауданында 12, Қызылорда қаласында 5, Сырдария ауданында 15, Қармақшы ауданында 9, Қазалы ауданында 4 дана насос қондырғысын орнатып, сол арқылы қашыртқы жүйелерінен ішкі каналдарға қосымша су беру қарастырылуда. Аймақ басшысы жауапты сала басшыларына насос қондырғылары орнатылатын аумақты белгілеп, вегетациялық кезеңде суды тиімді пайдалану туралы түсіндірме жұмыстарын күшейтуді тапсырды.